Түсінген шығарсыздар, я, құрметті көрермен, бұл кино актерлерді өздеріңіз жақсы танисыздар. Қандай киноның тұсаукесеріне? Опа, орай шақырғанымызды. Келіңіздер. Отырыңыздар, жайғасыңыздар. Иә. Бұл кісілер енді қалай, Ливерпульдік төрттіктің кинодағы қазақстандық Битлстің рөлін орындаған актерлер. Сұрақ өте көп. Ya Sayat Sayat'ta ülken kadroga körsetingizdir şe. Taksis bolmay turup tüsüp koygan ol kinoga negizi. Ya. Sol neydi? Ya. Öte awkumdu joba. Barlığımız tağatsında kütüp jürmiz. Körermenge treylerini usunup alayık aldım men, onun kin aŋgimi jalgastırsak. Berseñizder. Qarşı alıñızdar. Dost Muhasan, Bıkçın. Müzikal bulay harap. Dost Muhasan, biyopiki 29-cı 42 günü ya premiera körermenge ısınıladı. Sağır bol, bärin özüm aytıp atırım oşa, anı gelsin. Ben oturalım. Biraz dersi bilem de, odan kiyin endi ayıp jatkan özlerinizden istik. Kino bul. Kete berik özüngiz. Mısalıga Şahmurat dep özüm bärin özüm aytıp otursam orındarıñızga. Şahmurat mırza, sizin özüñiz aytıp bastasañız. Siz sol filmde ең алғашқы инстаграмыңызда көрдім, ең алғашқы кәсіби білімі бар вокалист, вокалшының рөлін сомдадым дедіңіз. Ол рөлге деген тағы бір өзінің оқиғасы бар, сол жайында айтып бастап берсеңіз. Енді біріншіден бұл фильмді әріптестеріме қарағанда ең басынан аяғына дейін бірнеше рет көрген мен. Иә, ең бірінші болып айтпақ. Иә, өйткені мен бұл фильмнің сонымен қатар дубляж режиссерімін. Иә. Сондықтан барлық жағы аяқталған постпродакшн жұмысын нәтижесін алғаш көрген өзім. Ал жаңа айтқан кейіпкер туралы қой жаңа түсірілім барысында кейіпкердің қаншалықты маңызды, қаншалықты үлкен екенін өзім де сезген жоқпын. Ол біздің режиссеріміз Айдын Сақаманның арқасында барлығы үлкен пазлға жиналды, үлкен бір картина болып құралды. Ал тура сол түсірілім барысында мен қаншалықты оның сюжет бойынша маңызы мол салмағы бар екенін өзім де сезбедім. Тек фильм монтаж аяқталған соң, фильмді көргеннен кейін ғана деп сол кезде ғана түсінгендей болдым. Я Нұртас ағамыз топқа кейінірек қосылған, белгілі бір жағы оқиға байланысты. Қандай оқиға екенін айтпай қояйық, спойлер болады. Өйткені жағы Дос Мұқасанның барлық тарихи сәттерін білмеуі де мүмкін. Айта берсін, мен айтпаймын. Сондықтан бұл бір қызықты оқиға болды, оны көрермен өздері көріп, сол оқиғамен өздері танысса екен деген ниеттер. Айдын Сақаман фильмнің режиссері 2018 жылы қолға алынды бұл идея деді. Богемская рапсодия деген Queen фильм тобының вокалистінің туралы бірінші фильм шыққан кезде бірден осы ой келді. Досым Сүлейев ағамыздың рөлін Мейірғат Амангелдин сомдайды. Мейірғатта бір айтып бергені бар, досым Сүлейевтің реакциясын айтып берші көрерменге осы шығармашылық топ фильм түсіреміз деген идеямен келген кезіндегі. Жоқ, бір жерден оқығандар досым ағамыз күлген. Енді ол кісі қазір университетте ректор ғой. Енді ол күндерді біз сценарий кетіп жазып алып келдік, жазамыз, өзіңіз қатысыңыз, сіздің қатысыңызбен фильмді түсіреміз деген сияқты идея айтқан кезде сіздер шыға беріңіздерші, мен бәрі ол кезде реакцияны ешқайсымыз білмейміз. Өйткені ол кезде жаңағы жетекшілеріміз келісті ғой, бірақ дос аға мен Мейірғат кездескен кездегі реакция есімде. Иә, соны айттым ау деймін. Иә, оны да айттым. Оны да айттым. Айта қойшы, өзің айтасың. Иә, досым ағамен кездесіп площадкаға келді досым ағамыз. Досым аға бұл фильмнің қалай айтады жаңағы несі шығармашылық кеңесшісі. Кеңесшісі. Сондықтан келді. Шығармашылық кеңесшісі. Таныстық, қалжыңдасты, батасын берді, кітабын беріп, маған ғана кітабын берді деп ше. Сол кезде ренжіп қалған бәрі. Енді ол күні түсінуде болған жоқ, бірақ ренжіді. Енді сіздерден бір ән сұрасақ. Неге? Дайын емес едік. Гитара алып келдім ғой, иә. Бірдей ма деп па? Сөйлесіп отырасыз, иә, бір бізде осы киноға түстік. Иә. Ел достан сұрайын деп жатыр едім да, мен енді бұл жерде ана кісі бір жаққа асып тұр. Жоқ, тезірек ән тыңдағым келіп тұр да. Ана кісі бір жаққа. Фильмдегі образың
Бул жердеги кино актёрлорго кастинг өтө узак болгонун билебиз жана бул жерде талап актёрлорго ән айта алуу керек. Аспаптарда ойнай алуу керек. Мирғат, я бир нече аспапты үйрөндүм деп айттың. Елдос энди сол фильмде образын кандай аспапта ойнайды? Жене кандай аспапты үйрөндүң сол фильмге дейин? Мирғатты эстедик. Шахмурат агамыз болса да өзү бир нече аспапты ойнайтын ән айта алатын адам. Я мен Камит Санбаевдин ролун сомдадым Дос Мухасандагы К. Ол кісі бас гитарда ойнаган. О баста. Бас гитара үйрөндүм. Үш аптада үйрөндүк. Эки апта онлайн, ары карата офлайн. Біз үш аптанын ішінде ма? Иә. Енді мен гитараны негізі тарта аласың. Ауылдан бастап бөлім үйреткен ансамбльде ойнаған. Сол арқылы үйреніп келатырмын. Мен ішкінде үйрендім. Байка, сөйлеп отыр арасында қосып, екеуміз ансамбльде. Мен телевизордан көрсеттім, мен аяғым қатып Саят, Саят ол енді Астана мюзикл театрының актері ғой, енді онсыз да әні, биі бәрі бар. Құрметті көрермен, біз қазір осы төрттен керемет бір ән тыңдаймыз және де бір ойынымыз бар. Жарнамадан кейін хабарда болыңыз. Күндізде, түнде де сені іздедім. Жоқсың сен қайдасың, соны білмедім. Бірде барсың, бірде жоқ, сен бір елесің. Күнде таңымдай маған келесің. Түнімде таңымдай маған келесің. Днем и ночью я ищу давнюю мечту, но не зная, где она, все равно ищу. Ты приходишь, как мираж, предрассветном сне, но я верю, мое счастье улыбнется мне, но я верю, мое счастье улыбнется мне. Бәрекелді. Бүкіл студия біздің топ мүшелерге шапалақ қошемет көрсетіп жатыр. Керемет. Енді құрметті көрермен, енді қосылып қалған болсаңыз, эфирімізге естеріңізге сала өтейік. 29-шы қыркүйек күні атаңызға айналған қазақстандық Битлз, Дос Мухасан тобы туралы байопик, яғни тарихи биографиялық фильм тұсау кесіледі, сіздерге жол тартады. Сол фильмнің негізгі кейіпкерлері, актерлер біздің студияда. Айтап сол жақтан оңға қарай айтатын болсақ, Мирғат Амангелдин, Шахмұрат Ордабаев, Саят Мақұлбаев, Елдос Шайкенов. Тағы да бір рет қош келдіңіздер. Жаңа қосып жатқан көрермендермен бірге сіздермен бір амандасайын деген ғой. Енді мен жаңа Шахмұрат ағамен сөйлесіп отырмын. Спойлер болып қалады, алмаса айтпа дейді, бірақ енді өмірдегі болған оқиға болғасын осы фильмнің сәл бір шетін ғана айтып қалай, көрермен барып қызығып соны өз-өзімен көргісі келу көру үшін. Жаңағы негізі Дос Мухасан тобы ешқандай қалай академиялық білімі жоқ. Аспапшылар, орындаушылар ғой. Музыкалық. Музыкалық, иә. Музыкалық білімі жоқ. Ол кезде олар оқып жатты. Академиялық білімді алып жатты, бірақ музыкалық емес, кәсіби музыканттар болған емес. Дәл сол сәтте. Және де бүкіл Кеңес одақтық үлкен ауқымды фестивальге барып, қатысып, жеңіп, ары қарай айтсақшы өзіңді. Шын мәнінде бұл кәдімгідей өте бір шиеленіскен оқиға. Ол кезде қастандық жасаған адамдар да болды. Олардың жағы үлкен сахнаға шығуына жол бермеуге тырысып, жағдай барынша кедергілер жасап, сондай бір керек сәттер көрсетілді фильмде. Ең бір басты конфликттердің бірі сол да болды. Енді барлығын айтсам, оны өте қызық қылып айтамын, одан кейін көргісі келмей кетті. Жалпы осы фестиваль ол бір шешуші сәт болды. Осыдан кейін олардың кәсіби музыкант болу болмауы
осы фестивальдің былайша айтқанда нәтижесіне байланысты болды. Жалпы фильм бірінші Дос Мұқасанның бірінші составы туралы ғой. 68 адам ба? 68 ба? 67-ші жылдан 74-ші жылға дейін аралықта. Ең бірінші негізгі танымал болған кездері жылдары деген сол топтың атай қалап. Саяқ, образға, фильмге, түсірілімге дайындығы жайында айтайықшы. Фильмде сенің шашың ұзын, мүлдем басқа, ол жерде саған салмақ қосу керек болған сияқты. Жоқ, салмақ тастадық керісінше. Керісінше тастадық. Қанша кіл тастадың және шашыңды қанша уақыт? Енді біз енді ол 30-ға келіп қалғанбыз. Сонан кейін біз 17 жасар, 18 жасар, 19 жасар балаларды енді ғана міне оқуға түскен балаларды ойнағандықтан сондықтан барлығымызға салмақ қоюға тура келді. 8 килограмм, 10 килограмм, 6 килограмм қойғандары бар. Арамызда. Мен 5 килограмм тастадым. Мен 10 килограмм тастасам жоқ болып кетем бе деп қорқамын. Жетіп тұрса көрінбей қаласың ба? Сол шашымызды өсірдік, алдын ала айтты бір. Күнде түсірілімге шашымды бір алады деді ма? Иә. 4-5 жоқ, бір алған жоқ, керісінше түзеді. А, түзеді. Иә, ол кезде оксилердің прическалары сол заманға сай ана өздерінің ұзынғы артқа қарай қайырып қоятын прическалар бар. Тура сондай. Менің шашымды қысқартты керісінше. Біреуінікін қысқартты. Сонан кейін кім Мақсат Сабитов деген бар. Мұрат Құсайыновтың рөлін ойнайтын. Ол кім керісінше бір алады. Менің керісінше түзеді. Екеуміз ауыстық уақытша. Сосын бұл фильмде ең бір керемет киномандар дейінше, киномандар жақсы түсінетін, жақсы көретін, ол бір кадрмен түсірілетін сәттері осы фильмде 2 минуттан аса ауқымды бір сахнаны 2,5 минуттан аса уақыт түсірген бір кадрмен ғана. Ол жерде қанша адам, қанша қимыл әрекет болады дейді. Осы сияқты қызықты тағы да тұстары жайында айтамыз Дос Мұқасан фильмі туралы. Құрметті көрермен, жарнамадан кейін қайта қауышамыз, қайта дидарласамыз, хабарда болыңыз. Құрметті көрермен, қайта оралдық студиямызға. Бізде студияда актерлер, кино актерлары, театр актерлары. Бұл жақтан бастайын енді бағаны миграция. Елдос Шайкенов тағы да таныстыра өтейін, құрметті көрермен, енді қосылып жатсаңыз. Саят Мақұбаев, Шахмарат Ордабаев және Мирғат Амангелдин, Дос Мұқасан фильмінің актерлары. Енді фильм туралы бірең-сараң естідік. Бір енді қанша айтқымыз келмесе де спойлер болып қойды. Иә, құрметті көрермен, 29 қыркүйек күні Дос Мұқасан фильмі барлық кинотеатрларда көрсетіледі. Елдос, енді сіздердің барлықтарыңыздан естісек, бір-екі ауыз сөз көрерменге. Жақсы. Құрметті көрермен, 29 осы айдың қыркүйектен бастап Дос Мұқасан фильмі сіздерге қаратай құшақ жая жол тартады. Сондықтан келіңіздер, көріңіздер, бірге көрейік, бұйыртса. Айтпақшы, Дос Мұқасан ұлттық кино алды ғой. Ұлттық кино статусына ие. Қандай статус екенін білмейміз, бірақ алып тұрсын. Сіз жалғастырыңыз. Әйтпесе, барлық жерде айқайлап айтып жүрміз де. Иә, барлықтарыңыз келіңіздер, асығы қуана күтеміз. Киноны өзіміз де әлі көрген жоқпыз, шақтан басқамыз, ешқайсымыз көрген жоқпыз, басынан аяқ. Соны сіздермен бірге отырып тамашалаймыз ба деген ниетпен әлі көрмей жүрміз. Әйтпесе, негізі мүмкіндігіміз бар көретін. Шақаға. Құрметті көрермен, баршаңызды 29 қыркүйектен бастап Дос Мұқасан фильмін көруге, музыкалық фильмін көруге шақырамыз. Бағаңызды беріңіздер. Мен өзім тағатсыздан көрерменнің жағы реакциясын білгім келіп отыр. Өйткен бұл үлкен музыкалық. Ұзақтан қанша, 2 сағат қой? 4,5. Режиссерлік нұсқа шығар ол 4,5. Режиссерлік нұсқа, иә, ол кейін неізденіне болып кіреді. Абылай негізі. Шығар 15 минут болып кетті. Мерғат? Джеймс Кэмероннан көбірек қылып жасайық деп едік. Жарысып кеттік осы мен. Мерман? Ол ренжіп қалды. Мерман? Елдос. Жақсы. Жаңадан танысасың. Не дейміз, иә, 29 қыркүйек Қазақстанның барлық кинотеатрларында Дос Мұқасан фильмі шығады, көріңіздер. Көру керексіздер, өйткені ішінде қызықты, біз айтпаған әлі қызықты сыйлықтар бар. Міндетті түрде әкешелеріңізді апарыңыздар. Міндетті түрде. Көріңіздер. Бәрекелді, көп рахмет сіздерге, құрметті қазақстандық Beatles. Біз ары қарай жалғастырсақ, иә. Дос Мұқасан ұлттық фильмінің актерлары бізде студияда қонақта болды.